біздің бір жылдық есебімізде әсіресе баса көрсеткеніміз осы құқықтық орындардың құқықтық құзырлы орындар сот құқықтық орындар басқа әкімшілік орындардың жұмысына халықтың көпшіліктің азаматтардың шағымы өте көп. Жалпы осы былтыр бір жылда түскен арыз шағымның 2100-ден астам арыз шағым түсті біздің комиссияға. Соның 35% сот орындарының шешіміне наразылықпенен білдірілген. Бұл ойлантатын жағдай. Яғни әлі біздің сот орындары көп жерде бір жақтылық көрсетеді, әділетсіздік көрсетеді. Содан кейін мынау құқықтық қорғау орындарында орын алып жатқан әр түрлі мынау коррупциялық, яғни парақорлық, сондай-сондай жағымсыз әрекеттер осыдан арылу керек. Жалпы біздің азаматтық қоғам жасау үшін ең алдыменен осы құрылған біздің мемлекеттік құзырлы орындар олар үлгі көрсету керек. Олар тазалыққа қарай, адамның құқығын сақтау деген не? Барлық адамның бізде конституцияда жазылған біздің халықтың ұлтына қарамай, оның діни сеніміне қарамай, оның басқа жағдайына қарамай, ең бар алдымен адамның бірінші өмірі, адам өмірінің құқығы. Соны қамтамасыз ету біздің комиссияның құрылғандағы мақсаты да осылай бізде қоғамдағы сараптама жасап, соны біз елбасына беріп отырамыз. Сонда осындай жалпы біз мысалы біздің комиссия мүшелерінің барлығы әр жерде қызмет жасап жүрген лауазымды адамдар. Өзінің қызметінен босатылған адамдар емес. Біз бұл жұмысты қоғамдық негізде жүргіземіз. Яғни қоғамдық көзқарас, елдің көзқарасы. Мына біздің қоғамның, әлеуметтің әр түрлі топтарының өкілдерінің көзқарасын біздің комиссия білдіре алады және соған өзі өкілетті де адамдар жұмыс істейді деп айтуымызға болады. Мысалы комиссия мүшелерінің жартысы 50% өкіметтік ұйымдардың өкілдері болса, 50% өкіметтік емес әртүрлі қоғамдық қозғалыстардың ұйымдардың өкілдері. Оған қосымша бізде эксперттық кеңес деген бар, сараптама кеңесі. Сол сараптама кеңестің өзіне өзінде өте көптеген ғалымдар, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, жалпы әртүрлі құзырлы орындардың өкілдері жұмыс жасайды. Және солардың өздері, біздің жаңа сараптама өкілдеріміз деп отырмыз ғой, солар жоғары жақтан бекітумен келген жоқ. Олар өздері, біз осы комиссияға жұмыс жасайықшы, біз мына халықтың сөзін жеткізейікші, елдің арасындағы, қоғамның арасында болып жатқан пікірді жеткізейікші деп келген адамдар өздері. Біз мысалы Астанада болсын, Алматыда болсын, бас қосайық дегенде сол кісілер жұмыстарын тастап, өздері сондай ықыласпен келіп, соған өздерінің пікірлерін айтады. Және біз бүгін мына аграрлық университетте өткізіп отырмыз ғой. Осының өзі де жайдан жай емес. Бұл аграрлық университет деген оның жаңағы ректоры Тілектес Исабайұлы сөйледі. Тек университетке жауап беріп тұрған жоқ. Аграрлық университет арқылы біз бүкіл ауыл шаруашылығы саласын, ауылдың мәселесін осы сол ректордың қатынасы арқылы соларды да біз қамтуға тырысып отырмыз. Өйткені осында оқитын біздің жастарымыз, балаларымыздың барлығы да негізінен ауылдардың өкілдері. Ауылды жермен олардың осы қарым қатынасы өте жиі. Ауылдың жағдайын жақсы біледі, елдің жағдайын жақсы біледі. Міне осылар арқылы да біз енді комиссияның ауқымын шексіз көбейте алмаймыз ғой. Мысалы 100 адам, 200 адам жасай алмаймыз. Өзі комиссиямыздың өзі санаулы шектеулі, және ол президенттің жарлығымен құрылған президентке қоғамдық дауыс, қоғамдық үн біздің комиссия. Сондықтан енді осы комиссия, біз жаңа шетелдік құқықтық ұйымдармен қарым-қатынасымыз өте тығыз. Жаңағы көріп отырсыздар, елшіліктер мысалы, біз жасаған есебіміздің барлығын ағылшын тіліне аударуға, солардың үш тілде дамытып шығаруына осы жағы Европалық одақтың елшілігі
Britanya мемлекетинин элчилиги мисалы солар өтө классыпенен бизге көмөк көрсөтүп жана булардын өздөрүн бизден чет элдин өкүлдөрү бар, мына халыкаралык уюмдар бар. Олар келип бизге тек сырткы бакылаушы ретинде эмес, осы Казакстан калай дамып отур экен деп бага берүүчү эмес, олар биздин карым-катынасыбыздын сабатты коюлуунун нәтижесинде олар биздин әріптесимиз болуп кетти азыр. Әріптесимиз биздин Казакстанда болуп жаткан жагдайларды бирге дамуу, ягъни ол сынау ар кимдин колунан келүү мүмкүн. Сынау. Ал бирок биз сону мына дүйнөзүлүк коомдоштук процесске илесип, башка элдерге илесип, биз мына 22 жыл болду биздин мемлекет болганыбызга. Болот Кудай бирсе. Энди алдагы убакта мисалы, бирок бул адам укугу деген бирок рет болуп, бир шешилип туруп калатын жагдай эмес. Ол адамдын өмүрү сыяктуу. Адам укугу деген күндөлүктү адамдын өмүрү менен осылай козголушта болатын угум. Мигранттарга байланыштуу баяндамада. Иә. Мигранттарга байланыштуу да баяндамада бул мигранттарга жасалган бул казыр Бириккен Улуттар Уюмунун багалауы боюнча осы казыр эң биринчи орунда турган биздин комиссиянын баяндамасы. Өйткөн осындай жогору бага берди. Эч кандай мемлекетте осындай сараптама жасалмаган. Сону үлгү этип барлык башка мемлекеттерге таратып жатыр. Биз ягъни бизге келип жаткан казыр биринчиден өзүбүзгө сырттан келетин отандаштарыбыз бар. Жалгыз өз отандаштарыбыз эмес, бизге башка элдерден де Казакстанда тургум келет деп келип жаткан адамдар жеткиликтүү. Осы тек өткөн бир жылдын өзүндө 28 миңга жуук адам Казакстанда мен турамын деп келген адамдар бар. Олардын баарлыгы бирдей биздин мисалы Кытайдагы отандаштарыбыз, Өзбекстандагы, Афганистандагы гана отандаштарыбыз эмес, башка мүлдө башка улуттун өкүлдөрү да көп ичинде. Солар Казакстандын жагдайын көрүп, билип биз осында турабыз деген бар. Бул бир топ. Экинчи топ осы жумуш издеүчүлөр. Бизде ресмий маалыматтарга караганда казырдын өзүндө осы биздин көршілес, оңтүстүктөгү көршілес элдерибизден Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан мисалы мемлекеттеринен өтө көп жумуш издеүчүлөр келип жумуш жасап жатыр Казакстанда. Алардын казыркы биздеги маалыматы боюнча 500 мен 700 миңнин арасындагы цифрлар айтылат. Ал шындап келгенде одан да көбүрөк болуу мүмкүн. Энди бир жагынан маселе алардын жаңа калга кокугун гана коргоо эмес, бул жерде алардын биздин заңды да сактауун камтамасыз этүү. Ягъни алар сырттан келип бизге ар түрлү тыптыныш отурган, сүттөй үйүп отурган биздин тыныштыгыбызды осылай берекелигибизге де нуксан келтирмөө керек алар. Алар биз менен санасуу керек, биздин элдин, биздин коомдун көңүл күйү менен де санасуу керек жана биздин элдин эреже заңдарын сактоо керек, сыйлоо керек. Ягъни бул да кажет. Сол сыяктуу бизде алардын бизде болгондогу азаматтык укуктарын, эгер ал заңдуу түрдө келген болсо, биздин эч кандай мына чек аралык башка тартиптерибизди бузбай келген адам болсо, жумуш издейм, бала чагамды асырайм деп келген адамдарга, аларга да кадимки укук тургусунан биздин орундар карау керек. Мына ошолордун баарлыгы осы жасалган эки баяндамада көп орун алган. Мына бүгүн биз өткөндө осыдан бир ай бурун Астанада буну тусау кесерин жасап жарыя эткенбиз. Энди Алматыда өткөзүп отурмуз. Келеси кездешүү осындай оңтүстүк Казакстан облусунда өтөт. Сол сыяктуу мына коомдун өкүлдөрү көп катнашып, ошол жумуштарга карай биз жалгастырабыз.